Мына видеоны қыз келіншектер 18 жасқа толмаған жасөспірімдер көрмесін. Бауырлар, енді мынаны наложениесімен қоймасақ болмай тұр. Семейде Золото деген кафе бар екен. Мынау қазақтың қызы мен өзге ұлт өкілі. Мынаны қараңыздар қандай нәрсе көрсетіп жатқанын. Мынау біздің жастарымыз мынаны еще әлеуметтік желіге жүктеп қойыпты, бізге жіберіп жатыр. Семей біздің қаймағымыз, біздің қандай зиялыларымыз шыққан жер. Берік Уәли мырза, сізден өтініп сұраймыз. Золото деген кафе ма, ресторан ба, бұның басшысы мемлекеттік қызметкер, сондай бір мемлекеттік қызмет жасаған адам дейді. Мынаны тексеріп, мынаны жабылуын сұраймыз. Семейдің атқамінер азаматтары, мәдениет саласын қарап жүрген құрметті бауырларымыз, мынау қараңыздар, мына не деген надандық, біз не тәрбие беріп жатырмыз. Мынау жабылсын мына заведение. Мынау айуандық, зұлымдықтың патологы болып тұр ғой. Не деген сұмдық, біз қайда кетіп барамыз? Мына Астана, басқа қала болса таңғалмайтын ем. Семейде мынау, Семейде Абай облысында бұған рұқсат бермеу керек мүлдем. Қазір байқайсыздар ма, мынандай жас қыздар көбейіп кетті. Отбасы бар еркектерге сол отбасы барын біле тұра, сол еркектерге жаңағындай любовница болып жүрген студент қыздар бар да. Мен олар түсінемін, ақша керек оларға. Бұнда ағалар жаңағы, өзінен 10-15 жас ағалар ақша береді ғой. Ақша аударады Каспийіне 50 мыңдап, 100 мыңдап да. Көзімізден көріп жатыр, айналамызда сондай адамдар бар. Мен соларға айтарым, айналайын қарындастар. Сен просто оның әшейін игрушкасы болып қаласың да. Сосын біреудің семьясын бұзғаннан сен жақсылыққа бармайсың, бірден айтайын. Алдыңнан бәрі сол шығады. Пока сен сол нәрсені өзінің бойында өткізбей, Алла Тағала сенің жаныңды алмайды да. Сондықтан құрметті жас қыздар, құрметті қарындастар деп айтайын сендерге. Нәпсілеріңе тимей. Қайтесің? Байы, әйелі бар, бала шағасы бар, еркектердің ойнасы болып, абыройын түсіргенше, саған Алла Тағала сұлулық берді, жастық шақ берді. Сол жастық шағында дұрыс пайдаланып, өзіңнің теңіңді тауып, сондай бір жақсы жігітке күйге шықсай, ақшадан өлсең де барып жұмыс жаса, тірліксе. Білем, саған ақша керек, моментальный ақшаны тез проблеманы шешіп тастап, кредиттеріңді болмаса айфон алып деген сияқты. Сондай бір нәрселеріңді, қателіктеріңді бітіріп тастап, салонға барып, сон бәрін бітіріп тастағың келеді да, бір жеріңді беру арқылы. Зачем ол саған? Алла Тағала саған ол сұлулықты сөйтіп моментальный ақша тап, біреудің ойнасы болды берген жоқ қой. Саған Алла Тағала бұл сұлулықты болашақ байыңа жақсы қыз болып тию үшін берді да. Сондықтан құрметті қарындастар, қазақтың қыздары, айналайындар деп сөйлейін сендерге. Қатты айтсам ренжімеңдер, бірақ көзбен көріп, құлақпен естіп жатқанымды айтып жатырмын. Ондай болмаңдар. Өздерінің теңдерін тауып жақсы бір жігітке күйге тиіңдер. Қайтесіңдер? Даже сендерге ондай ағалар сенің қателіктерін жауап берем, менің техничный тоқалым болшы, бірақ қатын біліп қоймасын деп предлагать ететін болса, онда ер азаматтардан қашыңдар. Және де бұндай ер азаматтар сендерге де айтам, қатын бала шағам бар, қатыныңа шөп салуды қойсай болды ғой, Құдайдан қорқсай. Ертең сенің қызың өсіп келе жатыр, балаң өсіп келе жатыр, алдыңа келу мүмкін да. Сондықтан пока не поздно, есіңді жи. Менің мына рилсіңді көріп отқан болсан, сенің осы мен айтқан сөзім сенің өміріңде бар болған болса, бәлкім сен осыны есту саған нәсіп болған шығар. Алла Тағала осыны естуге саған нәсіп қылып тұрған шығар. Сондықтан пока не поздно, есіңді жиып, отбасыңды жөндеп, райынан қайта тәубеңе келіп, дәретіңді алып, мешітке барып кешірім сұрап, бұл жолдан айналайындар, қашыңдар. Ел болайық, аман болайық, адам болайық. Көптерін ақшаға сатып жүрген намыссыз қыздар туралы айтамын. Ойбай, неге ауыр айтып жатсың, бұларға неге жеңілдетіп айтпайсың дейсіздер ғой. Бірақ ауыр айту керек болып тұр. Қазіргі таңда мына қазақ қыздарының өзінің ар намысын, тәнін ақшаға саудалаған қыздар өте көп болып кетті. Қазіргі таңда мына ұялмай қызармай әлеуметтік желіде өз-өздерін жарнамалап, сағатқа, жарты сағатқа, 2 сағатқа қанша тұратынын барлығын ашық түрде фото видеосымен жариялап қойған. 1 сағат услугаңыз қанша теңге тұрады? Бір жігітке 31 мың теңге. Алланың ең жек көретін лағнет атқан зинаға сендер ашық түрде барып жатсыздар. Ал осындайларды жақтайтындар да ойбай ақша жоқтықтан, тоқшылықта болса ондай іске бармайтын еді. Ойбай бірдеңеден, ойбай сүрдеңеден, біреулер тіпті менің жігітім алдап кетті, сосын осындай жолға түстім деп өтірік далбаса әңгімелер айтады. Ар намысы бар қыз ешқашан ешкіммен жатпайды. Ал алдап қалған жағдайда да сен сонда әркіммен жатып кету міндетті емессің. Немесе ақша жоқ деп әркіммен жатып кету сен деген міндетті емессің. Ақша жоқ деп қалай айтасың? Қазіргі таңда еден жуушы адам іздеп, кір жуушы адам іздеп жатыр, ыдыс аяқ жуушы адам іздеп жатыр, бала күтуші
күтушіге де көше тазалаушыға да адам іздеп жатыр. Кәсіпкерлерге, саудасы бар кәсіпкерлерге дүкенші керек болып жатыр. Бұл деген сылтау емес қыздар. Бұл деген нағыз арсыздық, бетсіздік, тексіздік. Тек өзін ғана ойлайтын бәлеқор әйелдерге ештеңе жақпайды. Күйеуі сәл ішіп қалса, сен алқашың деп үйден қуады. Ал үйге келмей қалса, түк таппасаң да жанымда отыршы деп тауып әкеп жанына отырғызып қояды. Ал жұмысы болмай үйде сәл күн жатып қалса, сен ақша таппайсың, арам тамақсың деп жанжал шығарады. Ал ақша табайын деп уақытысынан көбісін жұмысқа бөлсе, сен маған көңіл бөлмейсің деп ренжиді. Ал күйеуі әйеліне көңіл ауып сөйлескісі келіп әңгіме айта бастаса, көп сөйлей бермей басымды қатырып жібердің ғой, құрып кетші деп үйден қуады. Ал басқа біреуге кетіп қалса, сен арамысың, оңбағансың деп жанжал шығарады. Осылай жүріп бір күні таяқ жесе, сен мені ұрғанша өліп кеткенің жақсы еді ғой деп қарғайды. Ал осылай жүріп бір күні өліп кетсе, қандай жағдайда болса да менің қасымда қарайып жүргенің жақсы еді ғой деп жалғыз өзі қалып қор болады. Себебі ол айналасындағы ағайын, туған, туыстың барлығын келін болып түскен кезде-ақ түрлі себептермен бездіріп жіберген болатын. Ал отбасын ойлайтын әйелдер, олар әрбір келген қиындықтың артында жақсылық келетінін түсініп өмір сүреді. Сондықтан олар қанаты кеңге жайылған, абыройы артқан дана аналар болып келеді. Әлеуметтік желіні қарап отырып, Нұрлан имамның мына бір видеосын көріп қалып, сіздермен бөлісейін деп шештім. Видеоны көріп алайық. Негізі бар ғой, негізі мен сіздерге былай айтайын. Алла тағала әйелді еркектен төмен қоймаған. Алла тағала әйелді еркектен жоғары қойған. Әйел еркектен төмен тұрады. Еркек әйелден төмен тұрады. Бірінші әйел тұрады, содан кейін барып еркек тұрады. Қараңыз. Сені бағу әйелді, сені асырау, сені киіндіру, сенің жағдайыңды жасау, бұл еркекке міндет. Әйел адам тек қана жеп, ішіп, ақша жаратып, сол үшін демалып, соның балаларын бағып, тапқан дүниесін өзіне жарату үшін Құдай сіздерді сол үшін жаратқан. Егер әйел адамды жұмысқа шығарсақ, онда еркек сияқты дүние тапатын болып, сен жұмысқа араласып, сен төмен түскен болады. Демалып, рахаттанып, сол үшін жаратылған әйел адам. Сол үшін әйелдің дәрежесі еркектен жоғары. Мен Нұрлан имам сияқты имам емеспін, бірақ 30 жыл отбасылық құндылықтарды зерттеп шыққан адам ретінде ер адамның әйел адамнан бір саты жоғары тұратынын анық білемін. Бұл Құранда Бақара сүресінде 228 аятпен түсірілген. Бұл жерде әйел адамның дәрежесін түсіру үшін емес, керісінше ер адам сол әйел адамға қорған болу үшін және отбасылық жауапкершілікті алу дәрежесі берілген. Ал әйелдердің орны аналар үшін жәннат, ананың табанының астында деген ең жоғарғы дәреже, әйелдер үшін күйеуіне мейірім, сүйіспеншілік беру, ал қыздар үшін ол әкенің ары, отбасының берекесі дәрежелері берілген. Сондықтан Нұрлан аға, сіздің бұл айтқан сөздеріңізге қаншама сыныққа сылтау таппай жүрген қыз келіншектердің ойы бұзылып, отбасыларының бұзылуына дейін әкеп соқтыруы мүмкін. Сіз елдің алдында жүргеннен кейін сізді әрбір сөзіңізге халық Құдайдай иланады. Сондықтан айтатын сөзіңізді дәлелмен ойыңызды толық жеткізіп, ашып айтсаңыз екен.